асылып өлген сіңлісін түсіне кіріп, өзін кім өлтіргенін айтып берді. Бұл оқиға біздің ауылда аңыз болып тарады. Арадан қаншама жылдар өтсе де, әлі күнге дейін сол үйге баруға қорқамын. Бірақ өзімнің ағайын ағамның үйі болғандықтан той жиындарда жеңгеме көмектесуге барып тұрамын. Әр барған сайын сол қораға ұзақ қараймын. Сол жерде Гүлмираның жүгіріп шығатындай сезіледі де тұрады. Өкініштісі ол жоқ. Енді ғана бой жетіп келе жатқан 7-ші сынып оқушысы едік. Сол күні мектептен 2 сынып оқушылары жолды бермей шуылдап топтасып қайттық. Бір-бірімізді қуалап, ойнап, әзілдеп, біздің үйге жақындағанда Гүлмира менен: «Балнур, сен Азаматты жақсы көресің бе? Ол да сені жақсы көре ме?» деп сұрады. Мен сасып қалдым, не дерімді білмей, бірақ Азаматпен сөйлесіп жүргеніміз, сабақты бірге оқитынымыз рас еді. Тіпті сынып арасында екеумізді Төлеген мен Қызжібек деп те атайтын. Ертеңнен түскі уақытта апам, ағам үшеуміз шай ішіп отырған едік. Ағамды көшеде біреу шақырды. Көп өтпей ағам үйге асығып келіп, апама: «Болыңыз, кеттік, тез барайық» деп жатыр. Апам екеуміз сұраулы түрмен «Не болды?» деп қарап отырмыз. Ержан көкенің қызы Гүлмира асылып өліпті деп айтқанда, үстімнен біреу мұздай су құйып жібергендей болды. Апам қасыма келіп, таңдайымды саусағымен басып жатты, мені қорқып қалмасын деп. Апамдарды көшеге шығарып салғанда, көршілеріміздің бәрі неге асылыпты, қалай өліпті деп сұрап жатты. Үйде жалғыз қалдым. Қорққанымнан қора жаққа да бара алмай, ақыры көршімнің үйіне барып отырдым. Көз алдымда Гүлмираның «Азамат та сені жақсы көре ме?» деген бейнесі тұрды. Іштей өзімді кінәлідей сезіндім. Апамдар үйге кешке қарай келіп, қорада сиыр байлайтын арқанды мойнына байлап асылып өлгенін айтты. Барша ағайын сол үйде ертесіне Гүлмираның мәйіті салынған КамАЗ біздің үйдің қасынан өтті. Іштей өзімді кінәлідей сезініп мен қалдым. Араға көп уақыт өтпей, сыныптастар Гүлмираның мамасына көңіл айтуға үйіне бардық. Есіктен біздің келгенімізді көрген мамасы жүгіріп алдымыздан шығып, «Сендер де құлпыраған қызым еді» деп құшақтап өкіріп жылады. Біз де жыладық. Мектеп директоры, сынып жетекшіміз, психолог 2 сынып оқушыларын жинап жиналыс жасады. «Гүлмираны ренжітіп алған жоқ па едіңдер? Ешқандай ұрыс болған жоқ па?» деп сұрағанда, тағы да өзімді кінәлі сезіндім. Бірақ бұл туралы ешкімге айта алмадым. Кейіннен оның қалай өлгенін туралы тағы да әңгіме ауылға тарады. Гүлмира әпшесінің түсіне кіріп, өзін кім өлтіргенін айтып берген екен. Мен қора жақта жүргенімде бір бала мені шақырды. Мен бардым. Бала өте сүйкімді еді. Маған күліп сөйлеп қолыма арқанды берді. Арқанды төбедегі ағашқа байладым. Әлгі бала қасымда қарап тұрды. Мен қуанып басымда арқанға кіргіздім. Сол сәтте жаңағы бала жоқ болып кетті. Ауа жетпей қолым мен бетімді, мойнымды тырмалай бердім. Айқайласам даусым шықпайды. Қатты қорықтым депті әпшесінің түсіне кірген Гүлмира. Үлкендер бұл түсті естіп, жаңағы әдемі баланың шайтан екенін айтты. Сол үшін де әрқашан таза және күн батқанда жаман жерлерге бармау керектігімізді түсіндірді. Мен осы оқиғадан соң қатты қорқып қалдым. Көршіміз молда болғасын 3 күн оқытылдым. Кейін сіңілерім үй жинап жүріп, Гүлмираның күнделік дәптерін тауып алыпты. Күнделікте: «Құдай, біздің үйге кішкентай ер бала берші, інім болғанын қатты қалаймын. Сонда әкем ішіп алып, ұл тумадың деп анамды ұрмайтын еді. Бәріміз бақытты болатын едік.
кішкентай ер бала беру саған қиын емес қой деп жазған екен. Мамасы оқып, Гүлмираның қаншалықты қиналғанын сезініп қатты жылады. Bir қызығы, арадан біршама жыл өткен соң Гүлмираның мамасы шекесі торсықтай ер бала босанды. Бұл қуанышты хабарды естіп, бүкіл ауыл қатты қуандық. Өмірде қандай жағдай болмасын, бәрі бір Алланың қалауымен болатынын түсіндім. Осы оқиға мәңгі жүрегімізде қалады. Көрметті көрермендер, менің каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, лайк басып қолдап кетіңіздер.